Сыр аймағының жетекші арнасы. Облыс және ел аумағындағы оқиға, жаңалықтарды тарататын бірден бір арна. Жаңалықсыз біздің бір күніміз өткен емес. Тәулігіне 4 мәрте ел тынысын тікелей эфирде жеткіземіз. Айдынды Арал мен Қарт Қаратау арасындағы 264 елді мекен, оның ішінде жұлдызды қалашық Байқоңыр. Халық және оның өмірі, тіршілігі, ертеңге деген үміті, денсаулығы, өмір салты біздің телеарнаның ажырамас бөлігі. Ел өміріндегі маңызды қоғамдық саяси оқиғалар, тікелей эфирдегі конструктивті диалогтар, аналитикалық хабарлар, қоғамдық саяси дебаттар, ток-шоулар, телемарафондар, байқаулар, ойын әзіл форматындағы хабарлар, деректі фильмдер, бейне экскурсиялар, концерттер, жеке өзіндік музыкалық телеконтент, жыршылық өнер индустриясы, мәдени көпшілік шаралар. Бізде халықтың көңіл күйін көтеруге бағытталған бағдарламалар бәрі-бәрі HD форматында сапалы әрі мазмұнды түрде біздің телеарнаның үлесінде. Қызылорда телеарнасы. Бұл тек ақпарат арнасы емес. Бұл Сыр өңірі халқының өмір салты. Жүздеген тікелей эфирдегі жүздесулері мен мыңдаған көрерменнің тоғысқан интеграциясы. Бізге әрбір көрермен маңызды. Бізді көреді және жақсы көреді. Телеарна.